Так, мынаны тебейін. Сразу бастап қой, осылай болған ғой. Жарайды, давай. Так, давай, пас береміз. Давай. Смело. Так, міне, давай, кір. Давай, давай. О, типа осындай. Бізде адам таңдауға береді. Ну, осы болады, осындай. Игрок. Қандай дейді? Так, жерде Қазақстандікі жоқ қой. О, міне, Қазақстан. Бірақ біз қазір басқа ат қоямыз ғой. Біз Бразилияны таңдаймыз. Негізі Португалияны, Аргентинаны, басқа да елдер таңдап, Месси, соларды алуға болады. Бірақ мен Неймарды алғым келіп тұр. Неймар. Неймар. Ал, Неймар, Неймар. Хопа. Хопа. Паспен. Гол. Так. Уровень завершено. Қазір бізге ат қойғызу керек, по идее. Ну, команда. Так. Смело ғой, былай ғой, смело девятка салу керек негізі. Давай, давай. Үшінші уровень өттік. Бір жерде ат қойғызатын еді ғой. Қашан қойғызады? Атты. Давай, давай. Ай, жеті болды. Былай. Былай баспен, давай. Давай, тип былай. О, молодец. Так. Давай, бесінші уровень. Давай, енді осы ат қойғызатын шығарсың. Қойғызбайды оны. Давай, баспен. Секір. Ой, ой. Ё-моё, мынау вратарьстер мықты. Секір. Гол. Молодец. Так, уровень завершен. Так. Қаншада ат қойғызатын еді? 10-да ма? Бір рет қойғызатын болған. Опа. Былай. Гол. Невозможно деп. Оны не істеген, по идее, Роналдо, Мессилар. Так. Былай. Және де. Смело ғой, смело. Яқ, бізге смелоларын қойып отыр. Негізі біз смело ойнаймыз ғой мұндай жерлерді. Мынаны тауып, былай айландырып жібересің ғой. Так. Енді пенальти дейді. Идеально ғой пенальти. Так. Енді бізге, біз Бразилиямыз ғой, не деймін, не Дортмунд көрген. Давай, Бразилияның осыны санайық. Давай, 14-ші номермен атымызды, а, міне, міне, Рамыз деп тұр екен атымыз. Атымызды қазір Неймар қыламыз. Біз Испанияны таңдаған жоқпыз. Рамыз дейтіндей. Неймар, Неймар, ой, Неймар и бүйтіп Джуниор жыр деп қояйын. Опа, біздің Неймар Джуниор. Негізі Ронал, Португалия, Аргентина алып, негізі Роналду, сондай Месси деп қойса болатын еді, бірақ мен Неймар дедім. Ал, Неймар. Так, мынау біз ғой, міне, Неймар ғой. Ей, жүгірмейді ғой. Жүгірсе, о, міне, қайтып қуанады екен. Жынды қуанды ғой. Так, короче, осылай қуанды. Давай, Неймарымыз қайда? Ана жақта екен ғой. Так. Міне, Неймар, Неймар, Неймар алды. Уй, міне, опа, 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 опа! Неймарға пас бер, Неймар, Неймарға бер. Неймар ғой, Неймар, Неймар салды, Неймар. Так, так, не болып жатыр? Базар, реклама. Енді біз, давай, давай, ұттық. Сумка ашамыз. Ё-моё, кішкене қатып жатыр, кешіріңдер. Қатып жатса. Так, Амстердамбыз ғой біз. Давай, давай, соңғы рет ойнап жіберейік өйстіп. Джуниорға, Джуниор, и давай. Пачу! Ей, әдемі, әдемі, әдемі. Так, 2-1 деп тұр үстіде. Мә, тағы да реклама шыққан, айтамын да. Болды ғой, бір ойында бір реклама деген. Кішкене екі ойында қылмай ма? Кішкене нормальный болушы еді. Ал сіздермен бірге болған мен, достар. Міне, сіздермен бірге болған мен, сау болыңыздар. Мә, жерде 11 гол, 14 число, 17 жұлдыз, помощь 0 екен. Давайте, сау болыңыздар.